бағдарламасы дәл осындай. Ол үш өлшемді дайындағыш. Бұл дизайн жасау бағдарламасы емес. Соңғы файлды таңдап алайын. Басып шығаруға арналған. Мысалы, мынау 3D принтердің төменгі жағы. Ал төменгі жағы. Веб-камерада он жақсы көрініп тұрған жоқ. 3D принтерді бірінші төмендеуін жасайтын. Бұл бағдарлама аясында сіз уақытын көре аласыз. 1 сағат 17 минут деп жазылған. Және осыған кеткен пластик көлемінде көрсетеді. 3D принтерда мынадай бобина бар. Онда 1 килограмм пластик және бұндай бобина бағасы бойынша 5000-ден 8000-ға дейін, ол енді шығарған өндірушісіне байланысты бағасы әртүрлі болуы мүмкін. Және енді орташа есеппен алғанда 6000 теңге тұрады, және бұл бобина 20 роботқа жетеді. 6000 теңге жібердіңіз, шығындадыңыз, содан кейін бір роботтарды жасадыңыз. Каркас жағынан роботтың өзі кем дегенде 20000 теңге тұрады. 20000 теңгені роботқа көбейтсек, робот санына көбейтсек, кем дегенде бір бобинадан 100000 теңге жасай аласыз. Бірақ тағы да маркетингті құрылым жасау керек, оны роботты сату үшін 3D басып шығаруға тапсырыстар көбінесе көктемде болады. Технология университетінде оқитын студенттер, оларды енді пиар жасағым келмейді. Университеттер оған дейін жеткен жоқ. Біз өте жылдамыз. Кейбір кезде Қазақстанның бүкіл студенттері осындай модельдерді бізге тапсырыс береді. Павлодарға, тағы басқа машинкада. Олардың құны электроникасы бар роботтікі 60-80 мың. Ал енді өз бағасы 20-25 мың. Яғни маржа 300%. Мастер-классқа дейін бір әйел звандады. Белгілі бір детальді тиражға шығару керек дейді. 3D Max-қа жасаймыз. Содан кейін оны 3D принтерға шығарамыз. Тиражға тағы да ақша табамыз. Мына детальді өзгертуге болады. Оны, яғни, кейбір кезде оны тігінен қою керек болуы мүмкін. Немесе оны бір жаққа қарай ығыстыру керек болу мүмкін. Жерде 3D принтер осы формада оны шығара беретін болса, онда пластик төмен қарай түсіп кетеді, деталь дұрыс шықпайды. Мен сіздерге печать қалай жүретінін көрсетейін. Менде дайын видео бар. Жерде көріп тұрсыздар, төменгі жағының печаті жасалып жатыр. Арнай печаттың алдыңғы кезеңін жасаған кезде бірінші осы триуш жасалу керек, содан кейін детальдің өзі жасалады. Мына жерде көріп тұрсың, мынау экструдер, мынау стол, мынау панель, басқару панелі, бұл монитор, онда столдың температурасы көрсетіледі, мынау бобинаның өзі, бұла пластикте жазылған, яғни оның балқу температурасы, мынау роботтың деталі басып шығарылған. Бұл детальді 3 сағат басып шығардық, мынау соның триуші. Бұл жерде робот жасалып жатыр. 3D принтерда вентиляторлар бар. Олар детальді салқындатады. Мына жерде 40 минуттың ішінде басылып шығарылады. Мына жерде сол жағында триуштер жасалып жатыр. Фокамера дұрыс көрсетіп жатқан жоқ. Ал мына жерде төңкерілген видео, мына жерде проблеманы көрсетіп. Сіздерге естеріңізге айтып едім ғой. 3D принтер салғанса, ол сиынды. Яғни 3D принтер столға жабыстырмайды детальді. Яғни мынандай жіп шығарылады. Онда 3D принтерді өшіріп тастау керек. Содан кейін жаңадан бастау керек. Адгезия жоқ. Мына жерде қол басып шығарылып жатыр. Яғни біздің роботтың қолы. Міне өте жақсы. Және астыңғы жағында подложка, яғни үстіңгі жағында детальдің өзі басылып шығарылады. Тағы да бір видео көрсетейін. Мынау біздің оқушымыз 3D модельдеу және анимация курсынан өткен. Ол визуализациясыз анимация жасаған.
5-6 сабақта жасады бұл оқушы. Яғни қала жасаған, анимация жасаған. Кейбір нәрселері аяғына дейін жасалмаған, бірақ та өте жоғары деңгейде жасалған. Рендер арқылы өңделіп, фильм жасап, ақша табуға болады. 3D модельдеуді қанша жастан бастап оқытасыздар, немесе үйретесіздер, 3D модельдеу үшін қандай программа қолданамыз, оны қалай орнатып, қауіпсіздік техникасын қолданасыздар ма? 3D модельде көп сұрақ, қай жастан деп сұрап тұрсыз ғой, біздің орталықта 5 жастан бастап келеді балалар, бірақ енді өз ұлыма келетін болсам, ол 2,5 жасында осы 3D Max-та модельдеу жасап жатқанымды көріп, 2,5 жасында, ол қазір 3 жаста модельдеу жасай алады, ол күн жүйесін жасады, жерді жасады, жердің айналу, айдың айналу анимациясын жасады. Қазір бұл жерде енді бір кішкентай балалар бұны жасай алмайды деп айта алмайды. Тіпті 2,5 жастан да бастауға болады, бірақ орталыққа бізде 5 жастан келеді. Оны қалай үйреттіңіз? Ол кезде тіпті ол 2,5 жаста дұрыс сөйлей алмайтын, не істеп жатсыңдар деп сұрады. Бізде қауіпсіздік техникасы бар, компьютермен жұмыс істеген кезде мынадай заңдылық бар. Мен 30-40 минут жұмыс істеймін, содан кейін тұрамын. Карантин басталғаннан бастап, наурызға дейін мен кабинетте отырып жаттығу жасайтын, өйткені отырған кезде сіздің арқаңыз жұмыс істемейді, мына жерде бас ауырады, қауіпсіздік техникасы бойынша. Жүзді модельдеумен жұмыс істеген кезде, компьютермен жұмыс істеген кезде үнемі мынадай жаттығу жасау керек, қолды көтеру керек, жаттығу керек, сыртқа шығып серуендеу керек. Қазір енді қиындау маска кию керек. Мен үйде жұмыс істеген кезде жобалармен түнде жұмыс істеймін. Менде жеке үй, содан кейін агородқа шығам, түн ортасында суғарамын, баптаймын өсімдіктері. Қауіпсіздік техникасы 3D модельдеуде ол өте тартымды, өте керемет, барлығына бұл ұнайды. Жасөспірімдер біледі ғой, Need for Speed, GTA сияқты ойындарды ойнаған кезде уақытты ұмытып кетеді ғой. Бұл жерде ең маңыздысы денсаулықтан айырылмау. Біздің оқушымыз Алишер, ол видео спецэффектілерді жасайтын, ол көзі көрмей қалды. Қазір енді ол басқа нәрсемен айналса бастады. Сондықтан барлықтарыңызға айтқым келеді. Әрине, ол өте керемет, өте тартымды, бірақ та өз денсаулығыңызды ұмытпаңыздар. 30-40 минут жұмыс істедіңіз бе? Міндетті түрде жаттығу жасаңыз, далаға шығыңыз. 3D модельдің плюстары, минустары қандай? Плюстер туралы айттыңыз, минустары қандай? Енді ақша табу туралы айтатын болсақ, оны кәсіби мамандық ретінде кейбір кезде таңдағысы келеді адамдар. Мен өз тәжірибеме сүйенетін болсам, мен IT-шникпін, веб-дизайнда жұмыс істедім. 3D модельдеуде ең үлкен кемшілік, сіз кәдімгі адам ретінде қалай болады көбінесе жай жұмыс істеген кезде, сіз жұмыс істейсіз, содан кейін ақша аласыз. Ал егер сіз компьютеріңіз болмаса, ауырып қалсаңыз, аяғыңыз сынып қалса, онда ақша табуыңыз тода тоқтайды. Ал веб-технологияда белгілі бір өнімді жасасаңыз, ол сізге тұрақты кіріс әкеледі. Бірақ веб-программалау өте қиын, және бір сарынды жұмыс, онда қайта-қайта бір нәрсені жасайды, маған ұнамайды мысалы ол. Бірақ ол жерде мен 10 шақты сайттарды жасадым, және олар тұрақты түрде маған әлде кіріс әкеледі, мен ештеңе жасамаймын дәл қазір. Ал 3D модельдеуде сіз оны тоқтатпау керек. Ақша табу үшін үнемі жұмыс істеу керек. 3D модельдеудің минусы сол деп айтуға болады. Бірақ та
жүді модельдеу ішкі жағынан әлде қайда көбірек қуаныш және ләзат әкеледі программалауға қарағанда. Басқа деңгейде шығармашылықпен айналысу. Мен екеуін де жасайым. Оның плюс минустарын барлығын қолдануға тұрсам, маған барлығы ұнайды. Бұл өте қызықты нәрсе. Уақытымыз өте аз қапты. 19 сұрақ қалды. Тез-тез жасайық. Ғарышкерлерге силиконмен ба, әлі гипспен істелемін. Силиконмен жасаймыз. Содан кейін сол силикон пішінге гипсті кіргіземіз. Біздің оқушылар дәл солай жасайды. Өйткені ол өте тез қатады. Содан кейін онда сұйық пластикті да құюға болады. Ал енді силикон жасайтын болсақ, онда тіпті металды да құюға болады. Бұндай сувенирлерді көбінесе гипстен жасаймыз, бірақ та енді пластик пен металдан да жасап көреміз. Анель Баймағамбет 3D принтер арқылы күрделі механизм үшін қосалқы бөлшектерді жасып шығаруға болады. Оның сапасы қандай болады? Менде мынадай тапсырыс келді. Мүгедек креслосы үшін шестеренкасын жасау керек болды, жасап шығару керек болды. 3D принтерда PLA мен ABS пластикпен жасаған кезде қатты бір қысым келтірсе, ол сынып қалады. Ацетон немесе дихлоретанмен өңдесе, оны Қытайда әлемде 3D принтер бірінші үлгі детальді жасау үшін қолданылады. Содан кейін силикондық формада құйып жасайды. Яғни пластмассамен жасаған кезде кристалл решеткасы, яғни әлде ғайда сапалы болады. Механизм жасауға болады, бірақ та оған көп салмақ түссе, 3D принтермен жасалған деталь оны көтер алмайды. Magical Voxel-ды қолдануға бола ма? Және 3D анимация үшін қандай движоктарды қолдануға болады? Бірінші, Тинкеркадты кеңес берем қолдануды. Мен көптеген движоктарды жасап көрдім, бірақ та ең оңайы 3D Max, 3D Max сіздерге 3D модельдеу үшін де өте маңызды, өте архитектурада болсын, қандай салада болсын, өзіңіздің досыңыз үшін үй жасайтын болсаңыз да оны жасауға болады. Кейбір движоктар, кейбір кезде лицензияны қажет етеді, өте қымбат. Ал 3D Max, яғни 3D Max өте керемет. Headhunter сайтын ашсаңыз, ол жерде Қазақстанда 1-2 век вакансия бар, Blender және 4D Cinema бойынша, және 3D Max бойынша 25 вакансия болады. Қандай болмасын, 3D редакторда архитектура жасауға болады, 3D печать бойынша. Бірақ 3D Max-ты үйренсеңіз, ол өте танымал бағдарлама, еңбек нарқында сіз үнемі сұранысқа ие боласыздар. Шоған Мақанбаев, осы бағдарламаға сілтеме бере аласыз ба? Вадим өзінің байланыстарын көрсетеді, содан кейін барлық сұрақтардан кейін. Атын аталасыз ба қан сайттар? Чатқа жазалам, негізінде сайт kaspace.kz деп аталады. Және негізгі сол бас сайтта менің байланыс ақпаратым да бар. kaspace.kz 837-383-0831. Жазыңыздар, қоңырау соқпаңыздар, өйткені қоңырауға жауап бер алмайым. Мен жауап бермеймін. Егер жазсаңыздар, жазбаша жауап беруге тырысамын. Анастасия Годова, қандай слайсерларды және жұмыс үшін бағдарламаларды, осы 3D принтер үшін модельдерді жұмыс істеуге қолдана аласыз? Қандай слайсерларды және қандай бағдарламаларды қолданасыздар? 3D принтерге арналған модельдермен жұмыс істеу үшін. Бұл жерде енді не үшін қолданасыз, соған байланысты. 3D басып шығару үшін
бағдарламаларды орналастырған кезде өте қиын. Мысалы, 3D Max-ты жүктеп алу үшін өзіңізге ол 8 гигабайт студенттік лицензия бойынша. Бұл жарты күн уақыт алады. Антивирус блокировать етіп тастауы мүмкін және тағы көп нәрсе. Бірінші tinkercad.com сайтына кіресіз. Бұл онлайн редактор. Autodesk компаниясынан Autodesk компаниясы осы Tinkercad-ты жасайды. Сол жерде тіркелесіз. Және бір күннің ішінде онда үйренетін видео бар. Ол туралы айтып көрсетер едім, бірақ уақыт аз. Содан кейін 3D Max-қа ауысасыз. Сұранысқа ие болу үшін 3D Max-ты қолданыңыз. Autodesk Maya туралы сұрақ. Инстаграмға арналған маска жасауға бола ма? Иә, жасауға болады. Жасап көрген жоқпын, бірақ түсініп тұрмын. PMGS-қа ауыстырасыз оны. Иә, жасап шығаруға болады. 3D модельге арналған ең ыңғайлы қосымша қайсы? 3D Max-ты айттыңыз. Оқушылар мен қайсын қолданасыздар? 3D Max. 3D принтерді тұтас үйді басып шығаруға бола ма? Принтер дұрыс жасамаған жағдайлар болды ма? Енді дәлдік туралы айтатын болсақ, бұл модельді қалай салдыңыз суреті, яғни 3D Max-та, немесе басқа 3D редакторда қалай суретін салдыңыз, яғни қалай сыздыңыз соған байланысты, және принтердің сапасына байланысты. Яғни 130 мыңдық принтерлар бар, 1,5 миллиондық принтерлар бар. Яғни принтер не ғұрлым қымбат болса, оның басып шығарған өнімнің сапасы да көбірек болады. Ашық принтерлар бар, мысалы, ол ашық принтерға барлығы әсер етеді. Жел соқса, терезен ашық қойсаңыз, әрине ол сапаға әсер етеді. Яғни, принтеріңіз ашық болса, оны жауып қою керек, жел бірдеңе тимеу керек. 2009 жыл мен 2020 жыл 3D Max-тың айырмашылығы қандай? Жаңадан бастағандар үшін ешқандай айырмашылық жоқ. Модификаторлар, инструменттер барлығы бірдей. 2005 жылғылар да бар инструменттері. Қазіргі нұсқа 8 гигабайт, ал 2009 жылғы 3D Max 1 гигабайт. Мен барлығына 2009 жылғы 3D Max нұсқасын жүктеңіздер деп айтамын, өйткені ақыш елшілігімен жұмыс деген кезде осы 2021 жылғы 3D Max көбінде жүктелмей қалды, істемей қалды, өйткені өте көп үлкен көлемді. 2009 жылғы 3D Max өте жылдам жүктеледі, және компьютер, қандай болмасын компьютерді да қолдануға болады. 2008 жыл. Дүрия Құдайбергенова, бір анимацияны жасау үшін қанша уақыт кетті? Яғни анимация, мысалы, жаңағы жердің айналуы, немесе айдың айналуы, күннің айналасына, ондай анимация жасауға 10-20 минут кетеді. Менің ұлым 3 жастағы, оны 20 минутта жасай алады. Ал күрделі анимацияны фильм жасауға болады, онда енді тәуліктеп отыруға болады жыл бойы. 5-10 секундтық анимация болса, 20 минут жасауға болады. Толығымен тұтастай басып шығару туралы айтатын болсақ, біз екі қабатты үйді тұтастай басып шығарғамыз, бірақ та кішкентай көлемде 7-10 сантиметр оның төбесі, шатыры болды, үй сыртқа қабырғасы болды, терезесі болды. 12 сағат кетті оған. Бірақ ішінде ешқандай жиһаз жоқ, түкте жоқ. 3D модельдеу бойынша тағы курстар бола ма? Болады. YouTube-ты қай жерде көрінуге болады?
канал бар, иә, сізде? Маған жазсаңыздар болады. Kaspace.kz те бар. Мен сіздерге сілтемелер жіберемін. Тегін онлайн видеолар бар. 2015 жылдан бастап біз бірнеше сабақ жаздық. Ғарыштық 3D модельдеу бойынша онда осы 3D Max және Tinkercad бағдарламасында осы 3D модельдеудің бастапқы осы негіздері туралы айтамыз. Содан алуға болады. Интернет ашық, YouTube ашық. Онда әрине өте көп керексіз нәрсе де бар. 2-3 сағат бойы кейбір кезде түсіну қиын тренингтер бар. Бізде видео монтаж жасаймыз, видео редакторда. Мына жерде маған жазсаңыздар, онда мен сіздерге жазам сілтемелерді. Менде бірнеше канал бар, Kaspace-тің каналы бар, оқушылар да канал жасады, яғни олар да енді көп болып кетті. Мен сізге видеоны тікелей жіберем, егер маған жазсаңыздар. Андрей Буторин, 3D принтерлерге арналған модельдеу және өндіріс басы жөнінде ойландыңыз ба? Жеке бизнес ашу. Кішкене түсінікті емес. Яғни сондай қалжың бар ғой, 3D принтер сатып алып, екінші 3D принтерді басып шығарасыз, ала салдырып. Оның енді ерекшелігі бар, оның электронды жағы бар, оның қадамдық қозғалтқыштары бар, тағы басқа, оны 3D принтермен іштеңе шығара алмайсыз. Яғни корпустың өзін басып шығара алмайсыз 3D принтерді. Яғни өйткені ол 60 сантиметр. Ал 3D принтер 20 сантиметр биіктігінде ғана жаса шығарылады. Яғни неғұрлым үлкенірек көлемді нәрсені басып шығарса, соғұрлым қымбатырақ болады. Бізде 18-де 18 сантиметр көлеміндегі нәрселерді басып шығарылады, детальдар жасауға болады. Бизнес, яғни, сіз бизнес, былайда былай бизнесмен шығарды. 3D программалар бар, содан кейін 3D басқаруға тапсырыстар келеді. Біздің серіктестер бар. 3D PM атты серіктесіміз бар. Онда миллиондық принтер бар. Олар полимерлермен де, керамикамен де принт жасайды. Яғни металл ұнтағымен де жасайды. Исходниктарды бере аласыз ба? Иә, мен сіздерге сілтеме жіберемін. Металды басып шығару, енді ол туралы айта алмаймын. Мен қысқаша айтып жүрейін, бір сөйлеммен. Пластиктің орнына экструдердің үстіңгі жағында лазер тұрады, және оның күрек шығады, және ол металл ұнтағын береді. Сол жерге береді, және лазер сол ұнтақ болған жерге ол ұнтақты балқыта бастайды. Содан кейін бір қабат металл беріледі, соңын лазер тағы да қабат-қабатымен сол ұнтақтан оны металды балқытып қабат-қабат қып жасайды детальді. Бірақ механикалық тұрғыдан алғанда ол басқаша болады. Бізге технологияны үйретеміз. Kaspace.kz-ға кірсеңіздер, онда әртүрлі сабақтар бар. 3D модельдеу, 3D басып шығару және құю технологиясы және металл сипаттары туралы да сабақтар бар, енді соған да қарау керек. Яс Руслан. Неше жастан бастап жұмыс жасау керек, оны айттыңыз, өз ұлыңызды 2,5 жастан деп айттыңыз. Ал ол 3D модельдеу, бірақ 3D принтерге келетін болсақ, оған оны мен жібермеймін. Оны біледі, бар екен, бірақ та 3D принтермен жұмыс жасау үшін онда күрделі іштеңе жоқ, оны кнопканы басса болды. Бірдеңе дұрыс болмаса, оны өшіріп тастайсыз, қайтадан жағасыз. Бірақ та енді саналы жаста болу керек, 4 жастан бастауға да болатын шығар. Иә, саналы болады ғой, 4 жаста. Сізде үйірмеңіз бар ма? Иә, үйірме бар.
бізде орталық бар. Карантинға дейін 800 адам болған. Қазір біз онлайнға өтіп жатырмыз ақырындап. Біз серіктестік бағдарламамен жеке мектептермен жұмыс істедік. Алматыда бізде 30 бала бізге келді. Және қазір жылап жүр. Өйткені үшді басып шығару, модельдеу, авиамодельдеу, құю бойынша курстарды онлайн өткізуге болмайды. Сонымен карантиннан кейін жалғастырасыз, иә? Қазір жалғастырып жатырмыз. Бұл қалай оңтайландыруды ойланып жатырмыз. Робототехника бойынша бір арна бастапқы жоба жасадық. Балалар тоқтап қалмау үшін робототехниканы жүргіземіз. Тек қана үшді басып шығару ғана емес, біз STEM ғылымды қамтимыз. Және көбінесе аппарат жасаумен, вендинг аппараттармен жұмыс істейміз. Гидропоника жасаймыз қазір бізде. Қазақстанның бір миллиардерінің қаржыландырылуымен Green Ecosystem жобасын жоспарлаудамыз. Ол гидропоника жүйесі және қосымша жасаймыз. Және ол үшді модельдеу және үшді басып шығару да кірістірілген. Яғни сіз жұмыс бір жүгіріп, жаттығумен айналыссаңыз, сізге Green Eco Coin-дер келеді, соны пайдалануыңызға болады содан кейін. Андрей Буторин, үшді модельдеу бойынша бизнес қалай бастауға болады? Бұл енді күрделі сұрақ, бұған енді тоқтата тұрайық. Маған жазыңыз, өйткені бұл туралы өте көп айту керек. Бизнес туралы айтатын болсақ, енді үшді модельдеу жеткіліксіз дағдылар. Мен халықаралық әлеуметтік жобалар бойынша бизнес тренермін, және мен көп құпияларды ашамын. Осы бизнесті ашу бойынша IT салада қазіргі кезде ондай проблемалар әлдеқайда көбірек. Маған жазсаңыз, мен кішкене кішігірім кеңес бере аламын. Үшті принтерлер медицинада қолданыла ма Қазақстанда? Иә, әрине қолданылады. 3DPM біздің серіктестеріміз, оларды жұмыста жасайды. 2015 жылдан бастап бізге кеңес берген. 2017 жылы 3D принтерларды әкелді. Мен сонда үйренгенмін. Оларда жоғары дәлдігі бар принтерлар бар. Өйткені, және олар медициналық орында мекемелермен жұмыс істейді. Яғни тіс протездерін жасауға болады. 3D принтерда жасалған үлгі келмейді, бірақ та ол үлгі ретінде пайдалануға болады, прототиптер жасауға болады, жүрек прототипін жасауға болады 3D принтерда мысалы. Медицина жоғары оқу орындарында жұмыс оқитындар, яғни жүректің прототипін осы 3D принтерда жасалған, оны қарай алады, көре алады. Яғни көбінесе үлгілер екі өлшемді қой. Сондықтан медициналық мекемелер тіс протездерін басып шығарады, кейбір университеттерге арналған осы ішкі органдарды жасайды, жүрек тағы басқа. Енді сапасы жоғары болған кезде, енді мүмкін ішкі органдарды жасатын шығар биомассаға негіздеп. Ондай енді сұрақтар бар, эксперименттер жасалып жатыр, бірақ та енді нақты осындай ішкі орган басып шығарылды 3D принтерда дегенде естіген жоқпын. Ондай мысал болған, яғни шошқаның майынан жасалған белгілі бір клапанды. Жүді модельдеу медицинаға көмектесеме, я көмектеседі. Медицинада қолданылады, лангеттер қолданылады. Лангеттер жасалады. Бұрын гипс жасалатын, ал қазір бұл жүрде лангет жасалады, және бұл 100% медицинада қолданылады. Бізге тапсырыс келген, бірақ одан алмадық. Осы 3D PM-ға жібердік, өйткені оның ұзындығы 30-40 сантиметр болу керек болатын.
Неге бір нәрсені жасауға 6 сағаттай уақыт кетеді 3-ті принтерді? Үйткені қабат-қабатымен жасалады. 10 сантиметрлік деталь болса, 3-ті принтер 0,5-ті 1 мм қабатты жасайды. Яғни 10 сантиметр керек болса, ол мысалы 1 қабат тек қана 1 мм. Яғни 10 сантиметрлік бір өнімді жасау үшін, ол 100 қабат жасау керек. Яғни 2000 секунд кетеді. Содан кейін жоғары қарай 50 қабат жасау керек. Енді ойлаңыз, сонда қанша болады? Әрине көп уақыт кетеді. 100 осындай биіктігін ғана жасау үшін. Оның ені бар тағы басқа. 19 сағат басылып шығарылатын детальдар болады. Кейбір кезде жарық өшіп қалған кезде, электр жарығы өшіп қалған кезде ештеңе істей алмайсыздар. Әрине файлға кіріп редакция жасауға болады. 3D принтер қай жерде аяқтады, сонымен редакция жасауға болады. Венера жобасы жүзеге асырылған ба? Біреу болсын бар ма? Венера дегеніміз ол философия. Жак Фреско айтқандай утопиясы да бар, бірақ жүзеге асырылған жоба бар. Ол Дубайдағы жаңағы 3D принтерде басылып шығарылған қонақ үй, онда өмір сүреді адамдар. Ол роликтарда көрсетілгендей жасалған Венера жобасында, яғни цилиндр пішіндегі ғимараттар, модульдер. Менің ойымша Венера жобасы және оның компоненттері жүзеге асырылып жатыр деп айтуға болады. Автодеск-та робот жобасын жасауға бола ма, Арсен Гиатов? Робот жобаларын жасауға бола ма? Autodesk дегеніміз ол компания. Ол осы бағдарламалық өнімді жасап шығарады. Оның бірінші өнімі Tinkercad. Атын дұрыс жазбаған шығар. Иә, онда жасауға болады. Tinkercad-та, 3D Max-та жасауға болады. Роботтар жобасын жасауға болады. Maya-да сол Autodesk өнімі. Windows-тың өзінде роботтар жасауға болады. Мен оқушыларым айтатын, бірақ мен ешқашан оны қолданған жоқпын. Windows-та белгілі бір 3D редактор бар, сонда да жасауға болады. Сұрақ. Сізге не ұнайды? Не үшін оны жасағалы жатсыздар? Бұл енді тағамдарға байланысты сияқты, әркімнің өзінің талғамы бар. Қайда жасасаңыз өзіңіз білесіз, нәтижесі ең маңыздысы. Соңғы сұрақ, Диас Русланның, 3D принтердің, 3D принтер неше вольттық? Вольт дегеніміз ол кернеу ғой. Кернеу ол стандарт 220 вольт, ал қуаты 300 ваттан 1 киловаттқа дейін. Неғұрлым принтер қуатты болған сайын, экструдер біреу, кейбір принтерларда 2-3 экструдер болады, және қыздыру оларда көбірек болуы мүмкін. Үлкен рахмет, біз сессиямызды аяқтадық. Үлкен рахмет біздің белсенді қатысушыларымызға, олардың шыдамдылығы үшін, тыңдағаны үшін. Сізге сөз бермес бұрын бір нәрсені айтайын. Келесі вебинарда тағы да бір рет қайталап өтейін. Біздің соңғы қорытынды вебинарымыз болады осы аптада. Мен және менің әріптесім қалай сертификаттарды алуға болады. Және апта бойы сіздің отырғаныңыз бізбен бірге, яғни сертификат аласыздар, біліммен қоса. Міндетті түрде соңғы вебинарға қатысыңыз. Қай жерге тіркелу керек, сертификат қай жерден жүктеп алуға болады, соны көресіздер. Сонымен біліммен қоса, сертификатпен қоса, біздің ең белсенді 10 қатысушымыз Arduino жиынтығын алады. Бүгін сағат 6-дан 7-ге дейін біздің соңғы мастер-класс болады осы аптада. Ең белсенді қатысушыларды біз сыйлықтар береміз. Вадим, сіздің челленджіңізді қолдау көрсетейік дедік, сыйлық беру бойынша маған жазыңыздар.
3D модельдеу бойынша сұрақтарды жіберемін. Онлайн Google формада жауап бересіздер. Және ең жоғары, ең көп жақсы жауап бергендер сертификат беремін. 5000 теңгеге осы 3 D-принтерға 5 сағат бойы бір нәрсені шығару үшін. Және Марсақұт бойынша жауап берген қыз міндет түрде маған мекен жайын жазсын. Алматыда болса өз алып кетеді, Алматыда болмаса байланысамыз. Сау болыңыздар!